қазір ата жолының өзінде келген адамның бәрі осында келеді. Осылардың бәрі біреу жынды, біреу шайтанды, біреу неше, біз сен соларды барып бірден адам қылып әуелі қылмайсың ғой. Анау ақ көбігін алып жақындасаң боқтай өзіңе түнеді. Соның бәрін анау оған жынды боласың да, кәдімгі әртіс боласың онымен. Біз ол келген адамдармен әртіс болып кетеміз да. Соның деңгейіне түсе қаласың, иә сенікі дұрыс дейсің, ол келіп біреуді боқтап отырады, біреуді жамандап отырады, сен оның дұрыс емес десең, ол қайтып келмей қалады деп. Өй, мынау менің ортам емес деп. Міне осындай бір халықты тәрбиелейтін мұғалім болу керек та, мұғалімдер шығару керек. А сондай мұғалімдер болатын, мына білімді қауым бәрі жоғалтып алды да, сосын анау көшеден келді, базардан келді, анау аққу болды, сұңқар болды, ізденіп жүр, иә ол да білім жоқ, енді білімді оқиын десе, онда бала кезінен қалыптаспаған да, мектептің өзін дұрыс партада отыруды меңгермеген да, анау жынды болып өскен да, оған сен қалай Құранды тыныш отырып қалай оқы деп айтасың? Оқығанмен ол бәрі түсінбейді, өйткені онда төзімділік жоқ. Ал енді төзімділігі бар, ол бала кезінен оны кітаптың соңына салқын қолын шыққанда еңбек етпеген, онда қолда өнер жоқ. Абай атамыздың жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көретері тексермедім деп, ол не? Біз мына бес қуат қол өнер. Бізде қазір осы қол өнері туралы ел берік мүлде ұмытып кетті. Балдар жұмыс істетпеу керек, балдар тек оқыта беру керек дейді. Керінше, біздің мектепте бұрын біздің кезімізде болды қол өнер, мына ағаш жондыратын еңбек сабағы болды. Қайта сол совет үкіметінің оқу жүйесі деген дұрыс, еңбек сабағының қайша түр түрін шығару керек та, қазір техникамен байланысты балаларды қызықтыру керек көбірек қолмен. Сосын мына балаларға тіптен осы жазғы демалыстарында осы қазақтың саналы азаматтарын қайтада балаларға жұмыс тауып беру керек та, көше сыпырту керек, басқа не істеу керек, қол еңбегін істету керек. Міне қол еңбегін істетсе ғана біз ғылымды боламыз. Ал Назарбаевтың өзі осындай дәрежеге жеткен ненің қол еңбегін көп істеген ғой. Металлург болды, еңбек етті ғой. Ал қазір енді оның бәрін өзі ұмытып кетті. Ана А, Б класс дейді, бәрін шетелге оқытып алды, ешқандай кітаптан басын күтіп, кітапханадан шықпайтын олар ертең осылар ғалым болады, ел басқарады дейді. Олардың ешкімнен шықпайды. Ел басқаратындардың бәрі ауылдағы ана мал бағып жүрген, ана мұрын бағып жүрген, ана қойшының малын солардан шығады. Себебі олар табиғатпен ана қуатты меңгеріп жатыр. Мінекей өнерді меңгеріп жатыр. Жасында ғылым бар деп ескермедім пайда. Сонда біз мына ет малымызды көбірек қозғаған сайын еңбек еткен. Қазір барып осы мына масхабтың да осы дін ішінің дұрыс емес. Мен Құран жаттатып қойып жатыр, сен Құран жақсаң әуле боласың дейді. Олар айтады, сен еңбек етпесең ешқашан әуле бола алмайсың деп. Яссауи бабамыздың өзі мына қолын өз күнімен күн көрген қасық жасап, соны сиырына ана өгіз бар екен, соған қапшық салып жібереді дейді. Сол барып өгіз барып базарға барып сатады екен. Өзі хикметінде тұр ғой, мен дала кезім дейді, шөп жинадым, барлық іспен айналыстым деген. Сондықтан қазіргі біздің мына діннің өзі мына еңбексіздікке тәрбиелеп жатыр. Біздің мына осы ғылымды меңгереміз деп біз алаңсыз жалқау қылып жатырмыз, сұрамшақ қылып жатырмыз. Сұрамшақтық қазіргі халықтың бәрі осы білімді қоғам бәрі сұрамшақ отырып алып, анау тұрған мұнай өндіріп жатыр, басқа не жатыр, маған неге берді, халықтан неге бөліп бермеді деп. Ол халықтың мына бүкіл дұрыс, мынау жол салыну керек, басқа неге жұмсау, мына табиғатты мына түптен ағаш ектіру керек. Сол жерден шыққан өнім біз соған жұмсауымыз керек. Біз еңбек ете білуіміз керек. Қытай халқы неге құлай не қылмайды? Қытай халқы өте еңбекшіл халық. Сондықтан біз Қытайдан көп оны үйрену керек. Біз қазір осының бәрін техникаға істетеміз деген нәрсені тіптен азайту керек. Көп жағдайда қытайлар мысалы жер қазатын болса, трактор тұр, трактормен қазбайды, қолмен қазады да. Мәнеді. Міне осының бәрі қандай керемет. Олардың яғни ол неден пайда болады? Осының бәрі ділден пайда болады. Ата бабаларға алған діліміздің көбісінде түптен қателік жетілмеген деуге болады. Қателік те бар. Біз мына сандық коды мына не жағынан жандық тазалықты сақтаудан болғанда, біз еңбек ету жағынан ондан осы ділдіктен осыдан біз қасіретке ұшыраған халықпыз. Біз анау қызылқұм қарақұмда жүріп мал бақсақ болды, бізге егін егудің қажеті жоқ, бізге техниканы меңгерудің қажеті жоқ, орыстың білімін алудың қажеті жоқ деп, әскерге барудың қажеті жоқ деп, соны үйренудің орнына біз қаштық. Сонан кейін барып осындай неше түрлі азапқа ұшырадық, неше аштыққа ұшырадық. Осының бәрі неге? Бұл біздің ділімізде тұр да. Қазір де сол, біз мал бақсақ болды дейді, басқаның керек жоқ дейді. Енді сол мемлекет жаңағы инновация бәрін дұрыс қой, әкеліп жатыр. Мен оны терістеп жатқан жоқпын. Бірақ осылардың бәрін осыны меңгеру үшін біз енді адамдықты ұмытып кетпеу керек қой. Біз енді оны айтып жатыр, енді осы инновация анығынан шықты, біз соны ағылшын тіліп меңгеруіміз керек. Жоқ, біз оны қазақ тілімен меңгеруіміз керек. Міне сынақ сонда тұр.
біз соны қазақ тіліне аударып меңгеруіміз керек. Соның бәрін біз қазақша ұғымын табуымыз керек. Я болмаса сол ұғымдарды біз қазақша айналдыруымыз керек. Біз қазақ тілді, ділді қуатты біз жетілдіруіміз керек. Қазір ділді қуатымыз осы заманға сәйкес келмей тоқтап қалды. Сосын мәңгүттер көбейді қазір. Мәңгүт көбейгеннен кейін қазір мына балдарымыз, жастарымыз көгілдір болады, ертең қыздарымыз қаншық айналады. Айналып та болды қазір. Айналып отыр ғой. Иә, онсыз айналып отыр. Соған келдік қой біз. Бұның бәрі қайда? Міне, дін ділді дамытпайтын болса, онда ол дін емес. Ол тура жолдың қисығы дейді оны. Я теріс осы. Мына 72 бағыт деген осы 70-ші топқана дейді, өзін табады дейді. Ол не? 70 не деген? 3 саннан басталады діл деген. Соны Мәскөр Жүсіп атамыз айтып кеткен. Ділді қалай меңгеруге болады? Саңырау, соқыр, жалаңаш деген өлең оқсаң, мінекі біздің діліміз сонан басталады. Әлемнің ділі сонан басталады. Әр ұлттың өзінің саңырауы бар, соқыры бар, жалаңашы бар. Жалаңашын киіндіру керек, ол тылсымда тұрған. Соқырын көргізу керек, саңырауын естіліктірді керек. Міне жүк деген сол. Біз қазір соның бәрі соқыр соны, мына бәйшешек бақшасы дейді, екі бәйшешек бақшасы бар. Соны Шәкәрім атамыз дәл деп жазып кеткен. Екінші ана Атымтай Жомарт деген бар ғой. Өлең несінде, әңгімесінде. Өлеңінде сонда Атымтай Жомарт та соны айтып кетеді бәйше. Атымтай Жомарт байларды шақырып алып, азық беріп отыр екен да, сонан бір кедей келіп отырады. Кедей келіп отырғанда кедейге айтады, енді сен әңгіме айт дейді. Біз әңгіме айт. Сонда кедейге айтады ғой, ылғи сендер отырсыңдар, байлар, ылғи билер. А бірақ соқырың жүр, ашың жүр, жалаңашың жүр, соны кім ойлайды деп. Көрдің бе, оның астарлығы ұғым. Сонда не? Сонда біздің мына біздің бір аталарымыз дұрыс өмірді түсіне алмай өтті, аналарымыз. Соқыр болып өтті өмірді. Яғни көкірек көзі ашылмай өтті. Екінші бір айтқанын естімей кетті. Саңырау болып қалды. Кейбіреулеріміз мүмкін дүние жетпеді, жалаңаш жүрді. Қазір біз жалаңаш жүргенде қазақ бұрын сондай болыпты деп айтамыз. Жалаңаш деген сөз ол деген жаңағы не емес? Шыртқы бөрісі. Мына кімді кебін оны жалаңаш жүрген соларды айта ма? Кебін жоқ, кебін оны қазақ мақалында тұрған. Кебін киген келмейді, кебенек киген келеді дейді. Енді біздің діліміз қандай? 111 сан дін діл деп отырмыз ғой. 111 сан Абайдың 111-ші өлеңін оқысаң, ескіліктің киімі деп тұр да. Міне. Біздің діліміз ескіліктің киімі дейді. Қалай суреттеген бұрынғы бағы заманда осындай киінген еді деп. Аяғында етік, басында неше түрлі жаңағы бас киімі бар деп. Осыны Абай атам суреттеп беріп кеткен. Сондықтан мына қазіргі біздің мынандай тағы не болды. Ана Фейсбукте бір жігіт жазып отыр. Мен дейді, түс көрдім дейді, түсімде дейді. Бұрынғы осы өмірден өткен жазушылар бар, ақындар бар, Феруза Иманды болсын, оңғасын солар дейді. Оған мен бөрік үлестіріп жатыр екенмін дейді. Сонда Феруз апайымызға дейді, басында гауһартасы бар, бөрік беріп жатырмын дейді да. Қуанып алып жатыр дейді. Соны о бәрі жақсылық, жақсылық деп жатыр да. Сонда мен енді оны айттым, бұның түстің жоруы не? Осы бізге ескерту, ана өткен ғалымдарымыз, өткен мына жақсыларымыздың бәрі өмірден бөріксіз жалаңбас кетті, бассыз кетті деп жатыр. Сендер соны қайталамаңдар деп ескертіп жатыр біздерге. Жалаңаш деген осы ғой енді. Қазір осы жалаңаштың бірі осы елбасымыз ғой. Қаншама сауап жасады, қаншама не қылды, а ертең оны о дүниеге барғанда бәрі Құдайдың алдында біз теңбіз жалаңаш барады. Жалаңаштардың қатарына қосылады. Мейлі. Қазір отырған ақын жазушылардың бәрі жалаңаш. Кейбіреулері сосын жалаңаш болғаннан кейін соқыр. Көрдіңіз ба? Жалаңаш адам соқыр. Осыдан кейін енді біз осы әуелі біз енді өзіміздің бұның бәрі неден пайда болады? Бұның бәрі біз өз ана тілімізді, ата дәстүрімізді қалайда меңгеруіміз керек. Бізге ата дәстүріне деген ешқандай шек болмау керек. Мына орамалды қыз баланы орамалсыз өсіруге болмайды. Орамалға барлық жерде рұқсат беріп қою керек. Егер де осын қазір үкіметтен заң шығарсаңыз, мен Құдайдың атынан кепілдік берейін. Өйткені осы уақыттың қазір осы Назарбаев осынасын ендігі жылы әлемде болмаған егін болады қазақ халқында. Ендігі жылы әлемде болмаған бізде осындай бізде өте бір сондай жағдайға жетеміз. Бізде тоқшылық болады, бізде аршаншылық болады. Енді осындай ерте ата үшін заң шығарсаңыз, мен тағы да уәде берейін, біздің жерімізден мына мыс деген өз сұйықтық түрде табылатынды. Мына шығыстан ерте мыс кен табылады. Осы сарықтан газ кен ашылады. Осылардың бәрі не? Осы дүние байлық емес пе? Дін адамды байыту үшін беріп жатқан жоқ па? Бірақ ол үшін не істеу керек? Осы ел билік бөлінісі қолға алу керек. Ана министрлік оны ашып қойды,
оны тілдің керек емес, мына орыстар мәңгүттерді көбейтем деген. Ертең оны ана орысша мешітте айтқаннан кейін байтады, "О, қазақ тілін керек емес екен ғой" дейді. Бәрі орысша ана көрінікті. Я, сосын оны, я, көрдің бе анау шала аударылған, ешқандай делдік қуат жетпеген көрініктен оқып кетеді. Халиф Алтай қазір онсыз да оқылмайды. Енді айда енді қарашы, біз Халиф Алтайдың аудармашылық деген үлкен ғалымдық қой. Сол аудармашылық Халиф Алтай атамыз қаншама сол қиындықтан өтті, Құдайдың сынағынан өтті. Ал сосын барып Меккеде 5 жыл жатып осы Құранды аударды. Енді Құранды біз енді бір аяты жоқ. Оны орнына қойдыңызса, Құран орнында дейді біз дейді. Ана біздің Ержан Қазіретіміз айтып отыр. Үш ғалым бар, біз Құранды қайтадан аудардық дейді та. Міне ақымақтық деген сол. Мен ол кітап табылмай жүрмін көп. Сонда сценарийімді оны жазып. Оған да бір кітап жазу керек. Қаншама қателігін. Біз қасіретті қолдан өзіміз ұйымдастырып отқан халықпыз. Алланың беріп тұрған мына несін, жемісін піс аузыма түс деп шалқалап жатырмыз да. Анау қашан түсет деп, піс аузыма түс деп. Оған еңбек ету керек қой оны, қолған жемізге. Болашақ 5 жылда, 10 жылда Қазақстанды қалай көріп тұрасыз? Болашақ 5 жыл 10 жылда бірінші Қазақстан мына біз үлкен қай қасіретке ұшыраймыз. Көп деген қазір осы мына керемет, осы ақыл айтқандардың бәрі көбісі жоғалады. Көбісі осындай мына тұқымдар қиылады. Балдар осындай ұрпақтарымызға ел басынан бастап мына ұрпақтарына баса қасіретке ұшырайды. Бұның бәрі бұлардың қайғысымыз халықтың да қайғысына. Өткен ол тұрған тек қой. Ана ел басқарды, ана қаншама өнерді меңгерді, оны жоғалтуға алмайды ғой. Біз ойлаймыз анау елбасы не қылды, осы ана байлар жоғалып кетсе. Жоқ, байлықты меңгеруден оның өзі тек қой. Соған енді мына діл қуатын қосса, соны меңгерсе, сонан тараса ертең болашақ жақсы ұрпақтар тарайды ғой. Ал енді жағдайды болдырмау үшін, енді қазақта 10 мың ғана, маған хабар келді, 10 мың ғана жетелігі жоғалтпаған адамдар бар. Осы адамдар бар, ер азаматтар бар, ел билікте 9 ғана бар. Мінекей солардыға осы қал біздің осы көрсетіп атқан мынау біз бірақ ордан түрінде ғана көрсетіп атырмыз. Біз соны бүкіл облыстарға не қылуымыз керек, көрсетуіміз керек. Сол ата жолын ордаларын қайтадан ашуымыз керек. Біз әрбір әкімдерге сондай аққу сұңқарлар дайындап беріңіз, ақпарат алып тұратын. Егер де сондай тылсымнан ақпарат беретін болса, ешқандай әкім мына бір немен бірдің байланып қалмайды. Ана елбасымыз мынау жоба жасау керек, біз сонан бұлмай. Әркім өзінің жағдайына қарай, сол жерге қарай өзінің амал қылады да. Айтып отырады. Сондықтан әрбір ғалымның өзін біз осы соны меңгеруді үйретуіміз керек. Сонда біз қазақ ғалымының әлемде бірінші дәрежеге шығарамыз. Нобель сыйлығы алатын ғалымдар шығарылады болады. Жаңа математиканың өзінде мен көп деген ақпараттар бере аламын. Химияның өзін кәдімгі кер жазумен белгілеу керек. Химияның кер жазумен белгілейтін болса, әлемде ағылшын тіліне деген мұқтаждық түсіп қалады да. Керісінше, кер жазуына орыс тіліне деген мұқтаждық пайда болады. Сол арқылы біз қазақ тілін дәлелдейміз. Орыстар арқылы біз орыс болмаса біз қазақ тілінің құдіретін дәлелдей алмаймыз. Себебі неге? Ұрықтық білім жалпы ұрық тұрғысында бір орыстарда тұр қазір. Қазір ата жолының барлық білімі орыстарда тұр. Бірақ оның ішінде Құранның ислам жоқ. Енді бірақ деген енді орысша оқу керек қой. Ау жоқ, оған орысша оқудың қажеті жоқ. Біз тілмаштар керек та. Аудармашылар керек. Аудармашылар дайындау керек. Олар ғалым болу керек. Ол қазір мысалы қазақтың көп сөзін орыс тіліне аудара алмайды кез келген. Бір керемет орысша білімдігі мен таба алмай жүрмін ғой ата жолын. Аударып көрсін сандық біліменен. Қашат, академиктің өзі қашат. Айтып көрдім, аударып көр ал. Абай Шәкәрімді қазір дұрыс аударып жатқан жоқ. Аударғандардың бәрі әшейін сөзбе сөз, ал ішкі ұғымын түсініп, ол қандай ұрықтық қасиетпенен, ол қандық жандық қасиетпенен соның бәрі ішіне сол өмірге кірмей қалай аударады. Яссауи бабамыз қазір көбейіп кетті, біз ақиқат біліп жатырмыз хикметті деп. Біз Яссауи бабаны жаттап алсақ болды дейді, біз хикметке ендік дейді. Дұрыс қой, ол енді жақсылыққа басқан қадамды жаман деуге болмайды, а бірақ ол хикметті ол тек сөз тұрғында қалды, ол санның ішіне кіру керек қой. Яссауи бабамыздың өміріне кіру керек. Яссауи бабамызға жалғану керек, ана ғылымды көру керек та тылсымдағы бейнесін. Сонда ғана ол хикмет ашылады. Ақыры әшейін ана хикметті онымен кірдім деген керек, сөзді меңгеру керек, бірақ ішіне кіру керек. Міне соны үйрету керек. А оны үйрету үшін міне қазір мына сіздердің тараптарыңыздан да қойылып жатқан көп сұрақтар әлі шала піспеген. Мысалы көресіз енді бір жылдан кейін мына енді сіздің қойып жатқан көп сұрақтарыңызды көп оқырмандар мына тыңдаушылар түсінбейді. Мүмкін осы деңгейден түсінбейді. Не айтып отыр дейді. Мысалы масқапшылар біздің сөзімізді түсінбейді. Көбінесе оны байланып қалған болды. Бұл сұрақтар. Сондықтан енді шектеліп қалған. Енді сондықтан енді деген ойлайды.
Ата жолы ол серік қосады бітті. Иә, енді сондықтан енді сол мына имамдардың өзінен дайындау керек. Ол кезінде аздырды ғой, солар ғой бастады ғой. Серік қосу деді, серік тұрды, әр уақыт деу керек та, енді мысалы сол имамдарды ата жолын мәжбүрлеу керек та, заң тұрғысында. Егер солар аруағының бар екенін, сол хикметті көрсе, солар имамдар өте олар және білімді олар тілдері жүйрік не түсіндіре біледі. Соларға түсіндірту керек, солар қайтадан дайындау керек. Оны Арабияға жіберудің қажеті жоқ. Оларға абайды оқыту керек, оларға шәкірінді оқыту керек, оларға осы хикметті кіргізу керек ата жолына. Сосын түсіндірсін. Енді бұнда қандай нәрсе бізді қазақ мен жоғалттық. Бізде мысалы қазақ халқы өзі сыншыл халықпыз. Біз қазір сол сыншылдықты бұны әдетке айналдырып алдық та, соны өзіміздің меңгерген нәрсемізге қарай, өзіміздің киімімізбен де, ақылымыз киім ғой. Сол киімімізге қарай біз, жарық киімімізге қарай біз соны пайымдаймыз да, ел билікте ешқашан да сын деген жоқ. Соны сынамау үшін күреседі да, сын болмаған жерде онда қателік болады міндетті түрде. Адасу болады. Мысалы, қазір ел басымыздың ғана жоспарларын сынап көрші, сынатпайды саған. Енді соны ел билікті сынамаған кезде оны сынайтын өзінің, оны кез келген көшедегі адам сынамау керек. Оны сынайтын философтар болу керек, оны сынайтын ғалымдар болу керек. Сонда ғылымдық жүйе мектебі құрылу керек. Азаматтық ғылым мектебі. Олар сол сынмен айналысу керек. Сол сияқты оппозицияны құртады ғой. Сол сияқты масқап сыналмаса, ол енді тұрған масқара да. Сыналу керек. Біз ата жол сынадым, біз әлде де сынаңыздар, тексеріңіздер. Сыналымыз керек. Сын болмаса қалай болады неге? Сын жоқ жерде, ол жерде өгізде қателік бар деген. Өзін сынатпады ма, онда жындылық. Мына жынды менен адамды қалай сынасың? Адамға сынасаң, адамдығы бар, адамды сынасаң, ол енді соны ойланады, үндемей қалады. Соны тексереді. Бар ма менде жоқ па деп. Мұхаммед пайғамбар да соны айтқан ғой. Ал енді жындыны сынасаң, ол сенің өзіңе қарсы шығады. Жынды да мен білемін деп қана болады. Сондықтан жынды мен адамды солай айтамын. Сын айтып көрш. Әйеліңе сын айтып көр, жындылығы бар ма? Міне. Балаңа сын айтып көрш. Сын айтсаң болды, соны қарсыласты ма? Ол оны тұрған сол ана жын мен шайтан қосылып кеткен. Шайтан қарсылық жасатады. Осылай, бірақ сынның өзі әр өзін дәрежесі болады. Адам бұна төменде тұрып жоғарын сынауға болмайды. Егер де ел билікті сынағың келеді ме, соны рухани дәрежеде жоғарыға шық, сосын сына. Мен қазір сынап жүрмін, мен олардың дүниесін сынай алмаймын, өйткені оған менім деңгейім жетпейді да. Мен ел басын дүние тұрғысында ешқашан сынай алмаймын. Кез келген әкімді мен дүние тұрғысында тіптен менен жас кіші болса да, дүние тұрғысында мен ана Бауыржан Байбекті мен сынай алмаймын. Оны бірақ сынаймын мен, ана аты Байбек деп неге қойды деп сынаймын. Рухани түрде сынап атырмын. Рухани жағын сынаймын. Қай кез келген әкімді сынауға қақым бар, өйткені Алла тағаланың маған оларға қарағанда маған көрсеткені бар, сына деген ұқсаты бар. Сосын сынаймын. Осылай болу керек та. Әйтпесе оларды дұрыс дүние тауып жатыр, халыққа қаншама жағдай жасап жатыр. Оларды сен дүниені мынаны дұрыс істемедің деп сынау, сен мұнайды үлестіріп бермедің, ананы, оның өзінің дүниенің өзінің саясаты бар ғой әлемдік. Ол тұрған надандық мінекей. Әркім өзінің деңгейіне қарай. Қазір бізде сыншылдар көп, мына жас балалар отырып алады да, ана мен намаз оқыдым дейді да, ол бітті, ол ғұлама, ол бәрін сынауға хақысы бар да. Көркем мінез деп қазір енді шықты бір. Көркем мінез болу керек дейді. Көркем мінез деген пайғамбардың көркем мінез Құран ғой. Ана бәрі айтады пайғамбарға ұқсайды дейді. Ал ол үшін сен пайғамбар деп бола алмайсың ғой, енді пайғамбар түспейді деген. Дәл ондай көркем мінез Мұхаммед пайғамбарымызда көркем мінез адамзатта енді болмайды. Толық. Бірақ неден болады, ол қандай? 100 адамнан 100 әулиеден бір Мұхаммедтің көркем мінезі шығуы мүмкін. Мінекей. Сонда біз не істеуіміз керек? Ана әуелі соған ұқсас болған 100 әулиенің мінезін меңгеруіміз керек. Әулиелікті. Міне осындай айтылатын нәрселер көп, бірақ бұның бәрі өзінің ортасы болу керек. Мысалы, ғалымдарға мен барып, мен ғалымдарға оқи алмаймын. Үгіт насихат айта алмаймын. Оларды сол ғалымдардың өзінің ішінен шығару керек та. Әр топтың өзінің іштерінен өзінің, өйткені мен ғалымдарға айтсам басқа жаққа кетіп қаламын да, олардың түсінбей қалады. Олардың әлі жындылықтары бар. Олардың өздерінің арасынан жындылары шығу керек та, биік. Міне. Түрмедегілерге барып иманның жаңағы уағыз айтуына болмайды. Олардың ішіне бір озықтарын дайындау керек та. Олар сол террористтер шығарады. Жоқ, ана озығында интересің ішіндегі өздерін оздырып қайта иман барып террорист шығару мүмкін. Ана басқа жаққа бұрылып кетіп. Керісінше әр топтың өзінің ішінен шығу керек. Мінекей, өзінің ішіне мұғалімдерін дайындау керек. Мұғалімге мұғалім уағыз айту керек. Балаға, жас балдарға
жас балдардың өзінің ішінен ана бізде совет үкіметінде болды ғой. Мына ең кластың ішіндегі мына биігін сайлайды. Қалай дейді? Пионер вожатый дейді, класс жетекші былай дейді, сондай соларға ақыл айтып тұрды ғой. Мен көрдім бе, совет үкіметінің деген ол кеңес үкіметінің көп деген осындай құндылықтар болды, соны жоғалтып алдық. Балдарға өзіне соны үлгі шығару керек. Мында келесі тақырыпта яғни емшілер туралы айтайық. Дегендей, бұл емшілік деген енді қазір ең бір өте бір ауыр өте қиын тақырып қазір. Өйткені оны түсіну үшін де мысалы мен өзім зорға түсінемін. Кейбір осы мына емшілер соны оны түсінбегенімді Құдайдан сұрап аламын да. Ана емші қандай деп. Сосын барып түсінемін. Мен қорытындайық, білім туралы, тіл туралы. Яғни сіз үш тілге қарсысыз. Мен жалпы тіл меңгеруге қарсы емеспін. Үш тіл емес, 30 тіл меңгеру керек. 30 тіл меңгерсін, мүмкін 70 тіл меңгерсін. Бірақ діл білімсіз тіл меңгеру деген қайғы қасірет. Ал діл деген балаға біз 13 жасқа дейін баламызды ешқандай тіл үйретпеуіміз керек. Көрдіңіз бе? Мына орыс тілін өзін шектеу керек. Қазақ қазақша, орысқа да солай қылу керек. Керек пе өздері үйретіп алсын, соны түсіндіру керек. Бірақ енді бір айналып келгенде ділдің биіктігі бар. Орыстарға былай түсіндіруге болады. Біздің қазақ тілінің құдіреттілігі сонша, ділінің құдіреттілігі сонша, орыстарға қазақ тілін үйренсе, ауру балалар, жүрек ауыратын балалар, әртүрлі болатын болса, ана ауруына жазылып кетеді. Орыстар үлкендердің өзі, кәдімгі қазақтың мына тұрмыстық тілінде қазақ тілін үйренетін болса, орыстар қаны қуаттанады. Осындай ғаламдықтарда дәуілдер керек. Сонда бүкіл орыс қазаққа айналады. Бізге өзіміздегі орыстарды тәрбиелеп қолдаудың қажеті жоқ. Қара орыстарды. Бізге сары орыстарды оңай да тәрбиелеу. Оларды қазақша үйрету керек та. Оның бірақ тілдің ата жолында. Осы ата жолында біз талайын үйреттік. Орыстар қазақша сайрап кетті. Әлде де бір 100 мыңдап үйретуге болады. Ол деген жаңағы орысты тек қазаққа айналдыру саясаты ғой. Дұрыс қой, осы солай соған келеді ғой. Қай? Неге? Орыстың несін саясатын бізге қайтарды? Ол бәрібірдей айналмайды, ол мүмкін емес. Бірақ енді 150 миллионға жуық халық қой, 147 миллион ба сол. Соның 1 миллион орысты қазаққа айналдырғанның өзі қазақтың ділінің, қазақтың жағдайы көтеріледі. Екіншіден әлемге, мысалы орыс арқылы әлем мына Сирия бүкіл ненің бәрі қоя қояды бүкіл несін. Өйткені неге? Исламды қандай екенін орыс халқы түсіндіреді. Өйткені орыс халқы бізден гөрі әлдеқайда батыр да. Біздің ғана отырған, біз өзінің жерінде намысы кереметінде отырғаннан ана орыстар әлдеқайда батыл. Олар бақсылықты да меңгеруге батыл. Олар біздің ата жолын, олар мәс киюге, бас киім киюге ешқандай ойланбайды. Мына жер ұят болады ау деп. Олар ел билікке солар үйретеді қайта. Қайта солардың орамалдың мәсінің қазақ құндылығын түсіндіретін болса, орыстар бұл кезде көшеге шығып айқайлап тұрып айтар еді да. Неге бізді тыйым саласың деп. Міне, ол әлемге осы біз орыс халқы кілт таба аламыз. Өйткені бізде басқа амал жоқ. Біздің анау тұрған қазір орысша тәрбиеленген, қазір қорқақ. Енді қорқақтың өзі ең батырымыз Мұхтар Шаханов қой, бірақ бас киім киюден қорқады. Өйткені неге? Онда ол ақыл негізделіп қалған. Қорықпайды, бірақ деген жоқ, қорқыныш болады. Мысалы, мындай тәжірибе болды. Біздің елбасымыз Түркменстанға барды. Түркменстанға барғанда үстіне ол өзі түркмендердің несін шапанын жапты, басына бөрік кигізді. Сол кезде тұрдым да мен санай бастадым. Қасымдағы неге санай бастадым? Қаз шешеді дедім да. Бірден басынан шешіп алды. Неге? Бас киім киген кезде ана ақыл негізін қорқыныш кіреді адамда. Бұл психология тұрған. Сен қазір бас киімді неңің ба, өзің қорқынышын жеңдің. Қазір бас киімді кез келген жерде киіп жүрсің ба, сен өзің қорқынышын жеңдің. Яғни сен Құдайға қарай бір қадам жақындай. Сол сияқты. Бас киімді шеше алмаймын. Мінекей. Өткен шешсең бар ғой, тыржанасып отырған. Енді мына қазір мына ақылды, білімді деген әйелдер, мысалы сол Дариға Назарбаевадан бастап, олар не қылмайды? Ол емес, олар қорқады. Қорқыныш. Олар ештеңеден қорықпайды. Бірақ орамал тартып жүрген қорқады. Қалай қорқады? Құрам мынан кемпір болып кетті деген қорқыныш келеді. Сүйдетінде ойбай, мына орамал тартып алып кеткен. Көрдің бе қандай шайтан қорқыныш алып қойған? Сезім ғой. Кез келген ел билік қазір бас киім киюден қорқады. Міне осындай қазақтың қазір мына керемет мен намысым дегендерге айт, соған сен бөрік киіп, соны көрсетсін үшін де қорқып кетеді. Сондай әйелдер, қыздарымыз бар сайрап отырған. Соған айтшы, ақ жаулықты тұрып алып айтшы, қорқып кетеді, ол араб болып кетесің деп қорқады. Арабтар деген сол мына хижапты қазақтан алған.
үлгісі. Біздің кимешегіміздің үлгісі ғой хиджаб деген. Біз арабтан үйренген жоқпыз. Керінше біз шариғатты арабқа үйреттік. Осыны түсінетін уақыт келді де. 5-ші кітап деген шариғат, сол шариғат хақиқатпен байланысты қазақта тұр. Қазақ арабқа шариғат үйреткен. Араб қазаққа емес, қазақша осыны. Осыны осы имамдардың айтатын уақыт болды. Керек десең, енді ол Құдай қаласа ол ашылады ғой, дәлелденеді ғой. Сол біздің соны өте бойдақ атамыз айтып кеткен ғой. Бұрын біздің қазақ халқында шариғатымыз көп еді. 83-тен Абай болды, 92-ні, 12-ні терісте ме, 12-ні теппе деген сондай сандық тұрда біздің шариғатымыз болды. Осы исламның шариғаты келді, көп жоғалып кетті деген. Біздің шариғатымыз кітаппен, санмен тұр ғой, түбі ашылады ғой. Соған біз қазір халық дайындауымыз керек жастарымыз. Шариғат арабтан шыққан жоқ. Шариғатты Мұхаммед пайғамбарымыз сол Ізбір кітабын оқып, сосын барып жинақтап, сөйтіп Құранмен бекітіп кетті. Құранмен келістіріп кетті арасын. Бұлай айт деп. Ал ол шариғат бізде бастан бар. 5-ші кітап. Ол 5-ші кітап кім қай пайғамбар? 5 деген кім? Қазақ. Қа, а, з, а. Мінекей, 5 сан. Біздің қазақ деген 5 санмен белгіленуінің өзінде де қазақ деген ұғым ата қазақ дегенді әр аттың мысалы сен Айболат деп тұрма, сенің атыңда не бар? Менің атымда Тоқбірің деп тұр. Менің атымда тағы ұғымдар бар. Неге олай қойды? Сол сияқты қазақ деген ұғым ол ата дәстүрін сақтаушы деген. Ата салт дәстүрін сақтаушы деген шариғат қой енді. Дәстүр деген шариғат қой айналып келгенде. Бәрі шариғаттан тарайды ғой. Енді қазір біздің қазақтың дәстүрі шариғаттан әлде қайда көп екен, іс жүзінде көрініп тұр, амал жүзінде. Бірақ соның бәрін айтады дейді, бұл дейді енді арабта жоқ деп шыға келеді. Осы надандық болмайды дейді. Надандық, енді надандық қой, енді арабқа исламды түсірдім деген қай жерде Құраннан тауып берші маған? Исламды арабқа түсірдім деген бар ма сол? Жоқ қой. Тұр ғой, сендерге исламды ұнаттым, сендерге ұнаттым деген исламды. Яғни неге исламды ұнат? Бұрын бар болғасын ұнатты. Ұнаттым, сендерге ислам толықтырдым деген. 5-ші сүрде тұр. Енді онан арты қандай нәрсе керек? Тағы да ескерткен, сендер Інжілді, Тәуратты пайғамбарларға түсіргендер білмесеңдер, дәнең емессіңдер деген.